Байғанин ауданының орталығынан 18 шақырым қашықтықта орналасқан Қосарал ауылының шаруалары мал тұқымын асылдандыруға ден қойды. Солардың бірі жас кәсіпкер Медет Бағдаулет. Түркіліктің жем шөбі үшін мемлекеттен арнайы субсидия алған. Шаруасын дөңгелеткен кәсіпкерлердің ілгері істері жөнінде ауылға барып келген тілшіміз Гүлия Айтуғанова жалғастырады. Медет Бағдаулет әдеттегідей жылқысын суаруға кірісті. Бала кезінен ата кәсіпті қолға алған жігіттің қимылы ширақ. Текті жануарға ерекше көңіл бөліп, жем шөбін әзірлеп бәйгеге жаратады. Одан соң қорадағы ірі қараға мал азығын мөлшермен салады. Бұл оның асылдандыру мақсатында әкелген 20 бас ақбас бұқасы. Еңбек өнімділігін арттыруда мал тұқымын асылдандырудың маңызы зор дейді кейіпкер. Ауданымызға, осы Қосарал ауылымызға 20 бас ақбас бұқа келдік. Содан 40 бас қошқар келдік. Бұқаларды Мартуг ауданынан Акбар деген шаруа қожалықтан сатып алдық. Алтын Дала деген шаруа қожалықтан қошқар сатып алдық. 40 қошқар сатып алдық. Сол мақсатымыз осы ауылдың дамуына, жаңағыдай сапалы бұл малдардың ерекшеліктеріге, жаңағы қазіргі біздің ауылымыздағы безпородный дейді, сондайлардан етті көп береді, жаңағыдай өзінің артықшылықтары бар, сондай артықшылықтармен ауылымыздың адамдарымен бөлісейік деп, сол мақсатта ауылымыздың дамуы үшін осындай жұмыстар атқардық. 2017 жылы Қосаралда ауыл шаруашылығы кооперативі құрылған. Осы уақытқа дейін 600 бас сиыр, 1000 бас қой асылдандырылды. Жақында депутаттыққа сайланған Медет Бағдаулеттің ендігі жоспары бұлақтың көзін ашып, өзен көлдердің арналарын кеңейту. Тұрғындар демалатын аймақ салуға ниетті. Үлкен жоспарларымыз бар, ауылымыз бар, ауданымыз бар, өзен көлдерді қорғау мақсатында жұмыстанғымыз келеді алдағы уақытта. Мемлекетіміз жан-жақты көмектесіп жатыр ғой. Қазіргі уақытта мақсатымыз осы жақсылық үшкемпір бағамыз айтқанда, енді әрбір қазақтың жігіті, 5000 қазақтың жігіті болса, ауылымызды көтеріп жіберетін. Сол 5000 жігіттің қатарында болсақ деген мақсат. Ал кәсіпкер Сейсенәлі Үргешпаев ауылдастарының төрт түлігіне қажетті жемшөпті жыл сайын әзірлеп береді. Іргедегі шаруашылық иесі мұны әдетке айналдырған. Тұрақты еңбек ететін 5 жұмысшысы да бар. Ауылды түгел жалпы қамтимын шөппен. Техникаларым бар, 2 тракторым бар. 50 машинам бар. Соны жалпы жақсы ауылдың 50 шақты үй бар. Толықтай қамтимыз бәрінде. Ауылда 15 шаруа қожалық бар. Шаруалар жыл өткен сайын мал басын көбейтіп, өнім көлемін арттыруды мақсат етіп отыр. Гүлі Айтуғанова, Жанаділ Сағиев, Ақтөбе телеарнасы.